لبيك اللهم لبيك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر بتمام الخير. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli ko'rilmandir, dostlar, bavurlar, qarindoshlar, apaylar. Allah Taala'nın nuru barşanızğa javsın. Allah Subhanahu wa Taala rahmetini tastamay, dua tilektirimizni qabul etib, turli jamoatdan, apatlardan, zulumduqdan, tarshliqdan saqtasın deb tilaymiz har qachonda. Allah Taala sol qo'ygan armonlarimizğa, maqsadlarimizğa jetuge nasib etsin. Bugünkü vağız nasihatımız zinanın ziyanı deyip ataladı ekin. Kazırgı zamanda ötü kerekti bir taqırıp deyip oylayım. Ütkünü Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de qalay deydi. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّينَ اِنَّهُ كَانَ فَحِشَتَوْ وَسَأَلَ وَسَاءَ سَبِيلًا. Zinakorlıkka jaqındamandar, şında bul arsızdık, şäne jaman jol dep aytadı eken. Bayqasaňyzdar, Allah Taala Kur'an-ı Kerimde jaqındamandar, zinany istemendir, jasamandar degen emes, tipti jaqındamandar degen. Ütkeni kay dinnin, kay konfesiyalarının doktrinalarını alıp otursanızlar, bizden dinimizde alıp otursanızlar, her kaşanda zina, zina korluk, bu ülken künə. Koğamdı kurtatın. Koğam arkalı yeldi kurtatın. Yel arkalı memleketti kulatatın nerselerden biri. Tipti Allah'ı Subhanahu Teala'nın aldında ülken künadardın biri osı zinakorluk. Bilemiz, adam öltürü, tuğustan karım-katınasın özü, on men qatar, osı mına parakorluk, jemkorluk, on men qatar, mına ülken künadardın biri, bul zina bop tabıladı ekin. Kürmetli dostlar, soñğı jıllarda өткен ғасырдың аяғынан бастап зина жасау бір байқасақ үлкен бір ялатын бір нәрсе емес, күнә сияқты бір нәрсе емес көріне бастайды да, ол былай айтқанда бір кебіру иманы әлсіз болған адамдардың үлкен бір жетістіктер сияқты болып көрінеді олар үшін. Қауіпі неде жатыр? Zinasız memleket, zinasız qoğam, zinasız xalayık durup jatkan ärine Allah'ın rahmetine bölünedi. Al zina köbeygün jerderde biz ne körüp oturamız? Türlü-türlü apattar boladı. Endi bulay qarasaq, Allah Subhanahu Teala wäde berip aytkan eken, qay jerde sonday maskaralı bir ister zina köbeyetin bolsa, bir tamşı jambırdın suğı da tüspeyt deydi. Köp oylayt. Mesela kebiru memleketlerde nege sonday bir kataklizmdir bar? Ya, birisi toxtama jaun-jaup su aul kaladardı şayıp ketet. Joldardı şayıp ketet. Nemese bir tamşı su aspandan tüspey, jambır jaumay жердері құрап кетеді. Онымен қатар өсімдіктерді жеп қоятын ештүрлі қара шегірткелер табылады екен. Бұл не себеп, не белгісі? Бұл жерде рахымы жоқ деген сөз. Кімнің рахымы жоқ? Жаратушы иеміздің рахымы болмайды деген сөз. Сонымен қатар ел қоғам зина көбейетін болса не болып көреміз? Мына зинамен табылған баладар көбейе бастайды. Зинамен табылған баладар ертең елдегі қоғамға да ешқандай пайдасына келмейді деген ол мәлім. Ендеше құрметті қауым, құрметті жамағат.
Сол Алла Тағала біздерді ескертіп отыр ғой. Уала тақрабу зинна иннаху кана фахишатау васаа сабила. Зинаға жақындамаңдар. Тіпті істеп қоймаңдар, жақындамаңдар. Ойларыңызда да болмасын, ниеттеріңізде де болмасын. Өйткені бұл арсыздық. Аллаға да ұнамайтын. Елге де, иманды жүзді елге де ұнамайтынын істерін бірі. Екіншіден, бұл жаман жол. Жаман жол. Қай жаққа апаратын жол. Егер айтып отырмыз ғой, зина көбейетін болса, бұл елде, бұл қоғамда, бұл мемлекетте Алланың рахымы болмайды. Содан сақтануымыз керек. Әр қашанда сол туралы көбірек ойлауымыз керек. Сонда зинаның тарайтын жолдар бар ма? Әрине, қазір кино индустрия болсын ба, сериалдар болсын ба, түрлі-түрлі теледидар арқылы бағдарламалар бар. Ұятсыздық, арсыздықты насихаттайтын. Онымен қатар, әлеуметтік желілерде арқылы ана кісімен танысайын, мына жігітпен танысайын, мына қызбен танысайын деген сияқты сайттарда көбейіп отыр. Сонда не міндетті түрде сұрайды? Әрине, бейнесін, фотосын сұрайды екен. Бұл не үшін? Адам баласы ер болса, әйел болса не істейді екен? Өз үшін, былай айтқанда, меркі снимат етіп отырады. Бұл маған жәреме, жәремейме деген де сияқты. Өкініш қорай, мұны елімізде де сондай бір арсыздыққа, жамашылыққа апаратын фильмдерді көрсетіп отырады. Бағдарламаларда бар, теледидар арқылы. Сондай бір форматымыз бар екен ғой деп сияқты айтып отырады. Сол сондай бір бағдарламаға кастинг жасаймыз, шақыртамыз деген де сияқты. Кімді шақыртады? Иманы бар болған адам ондай кастингке, ондай көрініске бармайды. Не себептен? Өйткені жаңағы аятты еске алып отырады. Зинаға жақындамаңдар. Шындықта ол арсыздық және жамашылыққа апаратын жол. Мына өкінішке орай батыс елдерді біз үлгі ретінде алып отырамыз. Батыстың мода бойынша киінгіміз келеді. Баладарымызды киіндіруіміз керек дегенде сияқты ойларымыз қалыптасқан. Онымен қатар олардың формат бойынша шығып отырған сериалдар, фильмдер соған сай бізде елден қалмайды деген бір жаман сөз бар сол жағынан. Елден қалмайды деп не істейді екен? Сондай бір фильмдер, немесе сериалдар, немесе шоу проекттерді ұйымдастырып отырады екен. Бұл жерде үлкен қауіп. Үлкен қауіп бұл жерде. Жастарымызды неге үгіттіп насихаттауымыз керек? Асыл дініміз бар, ата заңымыз бар, ата дәстүріміз бар. Бұрынғы дәстүрмен жүре берейік деп насихаттауымыз керек. Ата бабаларымыздың дінін ұстанып, осылай жүруіміз керек. Хакім Абай атамыздың, Шәкәрім аталарымыздың айтқан сөздерді ұран ретінде ұстап жүруіміз керек әрқашанда. Өте қауіпті сол батыстың елдерінің бізге жетіп отырған мына желі ызғары десек те болады. Мына білесіздер, әр мемлекетте көгілдірлер, яғни басқа нетрадиционды ориентацияда болған мүшелер көбейіп жатыр. Содардың кейбір мемлекеттерде білесіздер, құқықтарын қорғайтын бар. Ақырында біздің елімізге де сондай нәрсе дамып келе жатыр, өкініш қорай. Соны тоқтатуға әлі кеш емес. Мысалы, Институт гражданского брака дейді. Я, азаматтық некелеріміз бар, бір-бірімізбен келіскенбіз, бірге тұрмыс құрамыз, ешқандай құдалық деген жоқ, ешқандай той болмайды, ешқандай бір ЗАГСқа отырмаймыз деп сияқты. Сондай тәртіптер өздері үшін ұстанып алады, сондай қағидалармен жүреді.
Басқаларға да үгіт насихаттайды. Сен дейді, ата-ананға айтып жүр, ата-аналар сенің өміріне араласпасын деп. Көрдісі қауіп неде жатыр. Егер ата-аналарымыз бізге ренжіп жүрсе, бұл ата-аналардың ренжісі, бұл Алла Тағаланың ренжісі. Алла Тағаланың ризалығы, бұл ата-аналардың ризалығы деп бізде дінде сондай ұстаным бар. Ендеше, бұрын шетелде де, батыс елдерде де көгілдір болып, яғни басқа бір нетрадиционалды ориентация болып жүріп, яғни Лут алейхиссаламның замандағы сол замандастағын күнәлерін қазір ешкім қорықпай жасауға. Лут алейхиссаламның кезінде де еркек еркекпен жүре бастады, әйел әйелмен жүре бастады. Сонда Лут алейхиссалам не деп айтқан? Сендерде еркек сендерде әйелдер болған кездерде еркекке неғып жабысасыңдар дегендей сияқты сондай айтқан сөздері болатын. Бірақ көрдіңіз бе? Лут алейхиссаламның руын тайпасын Алла Тағала қалай жазалады? Сол тәртіпсізге барған адамдар ойламай ма бізді де сөйтіп біреу жазалайды ғой? Жаратушы ие бізді жазалайды ғой. Құдіретті күш бізге ренжісін білдіреді ғой деп. Қорықпай жүре береді. Азаматтық некемен тұрып жатыр. Ешкімге құдаласпай, ешкімге сөз салмай дегенде сияқты. Некесіз өмір сүріп жатыр. Некесіз өмір сүру бірге еркек пен әйелге ол не? Ол үлкен күнә. Некелесу ол бүкіл пайғамбарлардың сүннет амалы. Біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мұхаммед Мұстафаның амалы. Кім сүннетін орындамаса менен емес деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Соны ешқашан ұмытпауымыз керек. Енді бізде қоғамда тағы да бір елімізде сондай бір қауіпті бір жағдай бар. Көрінген еркектен бала тауып жүретіндер де бар. Ол да бір қалыптасқан, бір тәртіп дәстүр болып бара жатқандай сияқты көріп отырмыз. Яғни, маған бала біреуден табам, соны өзім ғана жалғыз асырайым дегендей сияқты. Ол үлкен бір қателік, үлкен бір күнә. Некесіз бұл өмірге бала келмеу керек. Егер сол келешекте сол бала елімізге, отанымызға бір қандайты бір жақсылықтың үлесін қоссын десеңіздер, көрікті бір азамат болсын, беделді азамат болсын десеңіздер, сондай нәрседен аулақ жүріңіздер. Ескертіп отырамыз. Алла сақтасын осындай қателіктен. Өйткені оның жазасын Алла Тағала өзі біледі, бірақ Алланың жазасы бар екен ғой деп ешбір күмән жоқ. Тағы бір қоғамдың бір дерті десек те, сол көгілдірдерін көбею. Сонда олдар не істейді екен? Өздерін, өмірдерін біздерге үгіттіп, насихаттап отырады. Теледидар арқылы ма, сол бағдарлама арқылы ма, ток-шоу дейді ғой, солдарға шақырған кездерде. Немесе әлеуметтік желдер, Инстаграм арқылы, парақшалар арқылы сөйтіп, мен еркін адаммын, мен бостандықты жақсы көремін. Менде өзім таңдауым бар, сол таңдау бойынша мен өмір сүрем. Деп сияқты сондай үгіт насихат айтты. Басқалар жүрегінде дерт болған кездерде не болады екен? Сөйтіп содардың жолына түсіп кету мүмкін. Бұл жаңағы айтқандай сияқты Лут алейхиссаламның заманында болған үлкен күнәдердің бірі осы. Адам баласы осындай жамашылыққа бармау керек. Осындай арсыздықтан аулақ жүру керек. Әйтпесе ертең сол
нетрадиционный ориентацияда да болған азамат пен азаматшалар, азаматтар мен азаматшалар. Олар ертең баланы тумай басқа әлеуметтік жағдай нашар болған немесе балалардың үйінде болған баладарды өзін қарамағына алады, өзін қол қанатына алады да не істейді? Өз ойы бойынша, өз деген істерін бойынша тәрбиелі бастайды. Сонда одар көбейе бастайды. Арсыздық көбейе бастайды. Жамашылық көбейе бастайды да, онымен қатар Алланың берген сол елге қаһарды көбейе бастайды. Құдай сақтасын. Сол жайында айтқымыз келіп тұрады. Өйткені бұл біздерге басқа адамдарға дінден алыс болған адамдарға ол сондай бір қауіпті бір іс көрінбейтін болса, біздер үшін өте қауіпті іс болып көрініп отыр. Бәрі сол батыстан басқа елдерден келіп отырған тәртіптер. Мысалы, мына мейрамдарда көп, арсыздық қапаратын мейрамдар көп. Онымен қатар қазір өкініш қорай жастарымыз Хэллоуин күні, немесе Валентин күні, сосын басқа-басқа мейрамдарды атап өтейік деп, сол жақта жиналайық, сол мейрамдарды солай бастарымызды қосып өткізейік. Бастарын қосып өткізгенсін бір-бірімен таныса бастайды, бір-бірімен сөйлесі бастайды дегенде сияқты. Ең қауіпті қазіргі жастар төсек арқылы танысы бастайды. Сол төсек арқылы таныс басталған соң, бірге жүре бастайды. Бірге жүре бастаған соң, қоғамның бір тәртібі бар екен ғой деп сияқты. Сол тәртіпке бағынып, әке шешесін айтады. Мына қызбен, мына немесе бір жігітпен мен үйленейік деп отырмыз, семья құрайық деп отырмыз. Сол кезде проблема, сол семьяның проблемалары кейін осы некесі қиылған соң, ЗАГСқа отырған соң ғана басталады. Көрдіңіз бе? Ертең сен маған толықтай шындық айтқан жоқсың, өтірік айттың, сен өзің сондайсың деп сияқты түрлі-түрлі әңгіме басталады кейін. Содан не көреміз? 1-2 ай, 4 ай, 6 ай мүмкін 1 жыл әрен-әрен бірге өмір сүретті, содан соң не істейді? Ажырасып кетеді. Ажырасып кеткен соң сол неке бойынша, азаматтық неке бойынша, немесе сол ЗАГС арқылы деп отырмын ғой, неке бойынша туған бала кім болып қалады? Әкесіз қалады. Әкесіз қалған соң қандай тәрбие алады? Сол бізге өте қауіпті. Неше құрметті қауым, құрметті жамағат, айналайын достар. Қауіпті зинаға апаратын жолдарды біз сізге айтып көрсетіп отырмыз. Енді сол зинадан сақтану үшін не істеу керек? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан хадис шәріптерде де, Құран аяттарда да Алла Тағала бізге айтып отыр. Не? Бүгде басқа бір әйелге жігіттің көзі түспесін, е? Жігіттің көзі түспесін, көзін төмен түсірсін дейді. Бұл не үшін? Зинаға апару үшін көз зинасы болмасын деген. Көз зинасы болмаса, адам баласын жүрегі не болады? Сол зинаға қатан болады. Берілмей жүреді. Өйткені ішінде иманы болады. Сол мысалы, зинаның жазасы қандай? Енді Құран Кәрімде бұл аят айтылған бар. Зина жасаған еркекке де, әйелге де 100 дүре соғындыр. Жүз дүре соғындар. Және де ол дүре соққан, яғни Алланың жазасы шариғат бойынша жасатқан басқа халық үміт көрсін деген. Басқа қауым мұсылмандар көрсін. Ескерту ретінде болсын. Ал енді үйленген, некелескен ермен зайыпты адамдардың
Başka yeri zayıfın tansıp süytüp büytüp nekesiz nekemin jürgen adamdar. Sonday bir arsızlık jaksap koysa ne bolat odardı taspin urup öltürügü şariğattın hükümü bar. Sonşama ağır künəsi bar. Endi bu dünyada zina jasağan adamın birinciden yüzden nuru ketet, körkümdügü ketet, kedellikke düşar bolat. Sodan son Allah'ın kaharında bolat. O dünyada de Allah tağla sonday zina jasap koygan adamdarga karamaydı. Allah Subhanahu wa Taala rahmetin tögüp osunday arsızlıkta jasamauga elimizge Allah Taala nasip etsin. Allah Subhanahu wa Taala elimizge otanımızga tınıştık berip, sırtkı ışkı jaudardan saktasın. Sırtkı jaudar osı öz mädiniyetin bizge kirgizem degen adamdardan, bizim halkımızı jaulap alam degen adamdardan jäne ışkı jaudar öte kauptı. Sol başka yeldin, mädiniyetinin özünde tertip kılgan adamlardan Allah Ta'ala saktasın. Elimizge, otanımızga Allah Ta'ala tınıştık besin. Tındağandar üçün rahmet. Allah Ta'ala barşanızga razı bolsın. Allah Subhanahu Ta'ala rahmetine tastamay. Koygan armandarınızga, maksatlarınızga jetip, baladarınızdın kızıktarın körüp, baladarınız dürüst nekemen ata babalarımızın dastürümen nekelerin kıyıp, sizlerden bata alıp jürüp, salihalı urpaqtarmen sizlerde kuansın. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik.